Кәсіпкер боламын деген адам кез келген жерден табыс таба алады. Төлебе ауданы Ақалата ауылдық округі Қосағаш елді мекенінің тұрғыны Халима Темірбекова өз ауласында кәсібін көркейтіп отыр. Ол балық өсіру шаруашылығын қолға алған. Әскерелдің тіршілігімен тілшіміз танысып қайтты. Әлима Темірбекова осы шаруашылық түрін көптен бері қолға алуды жоспарлап жүрген. Кәсіпкер ауласынан шағын бассейн жасап, онда балықтың сазан және маринка түрлерін өсіруде. Балықты шабақ кезінен күтіп баптаған Әлима Темірбекованың тұқымбағында бүгінде 9000-нан астам ірілі ұсақты балық бар. Дегенмен кәсіптің жолында көптеген қиындықтар кездескен. 2 жылда неміз өте көбейіп кетті балық. Енді сол жемісін аламыз деген кезде жолдасым көрмеген. Biz odasında gidiyor ötkenken biz bilmedik ne istedim. Sonra bırak bağıp oturduk. Közü özü de. Şimdi bıltır katı sel geldi. Sel geldi de buna tur tübemizden geldi de iki özünde alıp balığımın buna şlaka blok çarpaktı. Ya, sel alıp gitti. Bu aşık kaldı sonunda. Şimdi de balıkın çarısı sonra gitti. Sonra bu sel toktadık. Bir yıl tağ kubayıp kaldı. Kuda kalsa Nayabr ayında o suda ağızıp Еліміз балық ресурстарына өте бай. Мемлекетіміздің экономикалық дамуына балық шаруашылығы ерекше рөл атқара алады. Соңғы уақытта бұл салада үлкен жұмыстар атқарылуда. Мемлекет басшысы биылғы халықаралық жолдауында балық шаруашылығына ерекше мән беру керектігін айтты. Тапсырма барлық аймақтарда жүзеге асуда. Аудан басшысы Төлеген Тұртайұлының тапсырмасымен қазір мынау үйіргелік жерді тиімді пайдалану мақсатында қазір үйіргелік жерге осындай балық шаруашылығын ашуға және үйіргелік жерге мынау кіші құс фермаларын ашуға және үйіргелік жерді тиімді пайдалану жылына 2 өнім 3 өнім алу бойынша көптеген жұмыстар жасалынып жатыр. Біз қазір алдағы уақытта жоспарлап отырмыз. Осы ауылдың келіншектерін, осы ауылдың жастарын әкеп, осы Әлима апайдың осы шаруашылығын әкеп семинар өткізіп, көрсетіп, неге бұндай істемеске? Өздеріңіз көріп отырсыздар, мысалы үшін таулы аймақ, таза ауа, ағын сулар келіп отыр. Әрі демалыс есебінде әрі балық өсіріп пайда табуға болады, әрі өзіңе демалыс. Қолдан балық өсіру оңай шаруа емес, себебі балықты дер кезінде жемдеп, судың деңгейін қадағалап отыру қажет. Өзен мен тұщы су қоймаларының балықтарында йод, бром және Д дәрумені біршама аз, бірақ онда ақуыз жеткілікті мөлшерде болады. Етке қарағанда балық ақуызында метинин сынды маңызды аминоқышқылдар болады. Төлеби ауданынан Кенжехан Дүйсенбол, Дана Байниязова, Ерлан Тұралиев, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.